Бүгін медицина қызметкерлері үшін ақ түйенің қарны жарылған күн. Облыстық жедел жәрдем ауруханасы жартылай жарақат бөлімінің меңгерушісі Жақия Байзулин мен осы емде орнының аға ординаторы Ғалым Зорғұлов баспаналы болды. Сонымен қатар Ақтөбе облыстық ауруханасының дәрігер-трансплантологы Ермахан Асылханұлы пәтер кілтін алды. Жас мамандар бұған дейін пәтер жалдап тұрған. Осы биылдың ақпан айынан бастап облыстық денсаулық сақтау басқармасының шақыртуымен, ұсынысымен осында келдім. И ары қарай өзімнің туған жеріме деген ықыласымды, яғни немді ары қарай тәжірибемді еңбегін сіңіруге осы еліме қайтып келдім. Рахмет осындай облыс әкімінің қолынан, облыс әкімінің тікелей қолдауымен беріліп жатқан өз пәтерім ие болып жатқаны өте қуаныштымын. Бұған дейін өзімнің пәтерім болмаған. Шын жүректен алғыс айтам. Ал 500 мың теңге көлеміндегі арнайы стипендия 8 медицина қызметкеріне берілді. Медициналық ұйымның үздік басшысы номинациясын нөмірі 3-ші емхананың бас дәрігері Жәнібек Нармұхамбетов, үздік ауыл дәрігері атағын Марат Құрантаев жеңіп алды. Ол қазір Мұғалжар аудандық ауруханасының травматолог дәрігері болып еңбек етеді. Дәрігерлер әулеті номинациясы зейнеттегі дәрігер-травматолог Бақыт Сұлтангереевке бұйырды. Марапатталғандардың арасында лаңкестік оқиға кезінде ақтөбеліктерді өлімнен арашалап қалған дәрігерлер де бар. Солардың бірі облыстық жедел жәрдем ауруханасының хирургы Базарбай Арыстан. Ол ота жасап, әскерилер мен полиция қызметкерлерін бейбіт тұрғындарды аман алып қалды. Ақтөбе облысының департамент басшылары өзіміздің облыстық БСМП ауруханасының басшыларының арқасында деп ойлаймын, осындай жетістікке жетіп жатқаным, оқуға жіберіп, оқытып, білім алғаныма осы кісілердің арқасында. Мына жасап жатқан оталарым жақсы шығып жатқанына қуаныштымын. Айта кетейік, келер жылы облыстың барлық аудан ауылы амбулатория емханамен қамтамасыз етіледі. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, соңғы жылы өңірде бүйрек бауыр ауыстыру отасы жасалып, тәуелсіздік алған жылдан бері адамдардың өмір сүру ұзақтығы 69-дан 73-ке жетті. Дегенмен дәрігерлер тапшылық әлі сезіледі. Өңірде 90 жұмыс орны бос тұр. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік.